İsrail qatan karantinge qaramastan jaŋa jılды toylauğa qızu dayındalıp jatır. Biraq buyılğı hazırlık sap basqaşa sipatta. Bir jağınan vaksinalau nauqanda qarqında jürude. Qazırdıñ özinde jüzdegen mıñ tırğın ekpe saldırıp ülgergen. İnternet pen telarna sayasatkerlerin qutuqtauınan bosamay jatır. Bul jıldağı ürdüs. Biyılğı bir erekşelik olar orıs tildi İsrailдіктерге basa nazar аударған. Мұның себебі түсінікті. Жақында кезектен тыс сайлау өтеді. Қасығалды Оливияны соңғы түйіріне дейін жеп қой. Сонда еліміздің орыс тілді қауымына деген көңіліңді сайлауда жеңіске жету үшін бәріне дайын екеніңді білдіресің. Коронавирус жаңа жылды тойлауға едәуір түзету енгізді. Палестинаға тиесілі Вифлеемде жылда өтетін шеруге тыйым салынды. Мұндай шектеу тіпті әскери қақтығыстар кезінде де болмаған. Жергілікті христиандар мерекені отбасында атап өтеді. Ал Вифлеемдегі балалар үйінде жаңа жыл карантинге қарамастан тойланғалы отыр. Бұл балалар үйі 150 жыл бұрын ашылған. Мұнда ауыр жағдайда ата-анасынан айырылған жеткіншектер тәрбиеленуде. Оларға мереке сыйлауға міндеттіміз. Израильде басты жаңа жылдық сыйлық вакцина. Егу екпіні қайран қалдырады. Бір аптада 500 000 адам алып үлгерген. Бұл әлем бойынша ең жоғары көрсеткіш. Осы қарқыннан таймаса, жоспар мерзімінен бұрын орындалуы әбде мүмкін. Екпені бірінші кезекте өмірі қыл үстінде тұрған топтар алуы тиіс. Себебі олардың арасында өлім жітім көп. Тек осылай ғана экономиканы оңалтып, бизнеске көмектесе аламыз. Жағдайды қалыпқа келтіру біздің басты мақсатымыз. Бірақ мәселе жетіп артылады. Кейбір ауруханалардың қызметкерлері екпені ереже бойынша 60-тан асқандарға емес, жас туыстарына салған. Денсаулық сақтау министрі мұндай ауруханаларға вакцинаны ең соңынан беру керек деп айыптады. Ал елдегі карантин тәртібі ақпанға дейін сақталмақ. Ернат Мелісұлы, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль.